Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Анау бүгін қазақ клубының күнтізбесіндегі қазақ халқының салт дәстүрлері күні екен. Баршамызға мереке құтты болсын. Осы тұрғысында салт дәстүрдің ұлт үшін қандай маңыздылығы туралы айтқым келеді. Салт дәстүр дегеніміз, менің пікірімше, ол ұлттың төлқұжаты ғой. Егер сіз мемлекетте жүріп төлқұжатыңыз болмаса, сіз ол елдің азаматтық екеніңізді дәлелдей алмайсыз. Дәл сол сияқты әр ұлттың өзінің салт дәстүрі болмаса, ол өзінің ұлт екенін дәлелдей алмайды деп ойлаймын. Сол себепті біздің қазақ ұлтының негізгі төлқұжаты салт дәстүрі деп ойлаймын. Және де бұл салт дәстүрден әлі де қазақ салт дәстүріне әлі де ғылыми зерттеулер керек деп ойлаймын. Өйткені астарында қаншама сыр жатыр. Баяғы ата-бабаларымыз тектен текке бір ырымдарды, тыйымдарды істемеген, значит, астарында бір нәрсе бар. Қазіргі кезде естісі бар, ескісі бар деп кейбіреулерін ескермей жатамыз. Бірақ дегенмен әрбір ырым тыйымдардың, әрбір салт дәстүрлердің бір ғылыми бір астары бар деп ойлаймын. Сол себепті болашақта олардың бәрі ашыла жатар, зерттеліп. Ал бүгінгі 27 ақпан қазақ салт дәстүрлері мерекесі құтты болсын баршамызға. Басымыз аман, халқымыз тыныш, еліміз бүтін болсын.